Автор Ольга Панченко. Санат. Әлеуметтік қамсыздандыру. Дереккөз. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің блог-платформасы. Қайырлы күн. Мен бес баланың анасымын. Екі үлкен балама бір реттік жәрдемақы алмадым. Өйткені ол кезде Ресейде операция жасатып оңалтудан өттік. Бұл көмекті мен қазір ала аламын ба? Балаларым 2006 және 2007 жылдары туылған. Сонымен қатар сұрайын дегенім, бес баланы дүниеге әкелген ана ретінде мен қандай жеңілдіктерге ие бола аламын? Құрметті Ольга, сәлеметсіз бе? Балалы отбасыларға берілетін мемлекеттік жәрдемақылар туралы заң аясында мемлекеттік жәрдемақы тағайындалады. Олар бала туған кезде берілетін бір реттік және баланың бір жасқа толғанына дейін берілетін жәрдемақылар. Бұл төлем түрлері Қазақстан Республикасында тұрақты тұратын азаматшаларға беріледі. Өкінішке орай, бала бір жастан асып кеткен жағдайда аталған төлем түрлері берілмейді. Бес баланың анасы атануыңызға байланысты сізге көп балалы аналарға берілетін жәрдемақы тағайындалған. Бала туына байланысты бізде қазіргі таңда мемлекеттік бюджеттен төленетін тағайындау бар. Ол бала туына байланысты төленеді. Ол бірінші, екінші, үшінші балаға 66621 теңге. Ол бір-ақ рет ғана төленеді. Ал және төртінші және одан да көп балаға 111035 теңге төленеді. Және де одан қарай бала күтіміне байланысты төленетін тағайындар бар. Ол бізде екіге бөлінеді. Мемлекеттік бюджеттен төленетін бірінші балаға 12217 теңге төленеді. Ал жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан төленетін деген төлем бойынша ол жерде жұмыс істейтін әйел адамдарына төленеді. Ол жерде соңғы 24 айдағы айлық табысының орташа есебін 0,4 коэффициентіне көбейту арқылы есептеледі. Рәсімдеу үшін жаңағы бала тууына байланысты әйел адам біріншіден өзінің куәлігін әкеледі. Ол жаңағы біздің өзімізден тексеруге куәлігі және баланың дүниеге келген туралы куәлігі және де банктен көрсетілген өзінің счетына келеді.